Так, сәлем жігіттер, қалдарың қалай, амансыңдар ма? Мынау Starline автозапуск. Бұл машинаны от алдырады, және де таймерге қойылады. И жақсы охрана машинаға бұл. Үстіңгі кнопканы басып қалсаңыз, фук деп кілтен қалады. Көрдіңіз бе? Бұл охрана уже. Ал оны ашу үшін мына үстіңгі кнопкадан кейінгі кнопканы басасыз да. Фук дейді ашылады. Ал енді қалай от алдырамыз? От алдыру үшін мына үстіңгі кнопканы басамыз. Үстіңгі кнопканы басып тұрамыз да, мына үшінші кнопканы басамыз. Үшінші кнопка. Мына 1, 2, 3, 4. Өзі 4 кнопка ғой. Соны мына үшіншісін басамыз. Машина от алайын деді. Көрдіңіз бе? Машина от алды. Кілт қолында. Машина от алды, көрдіңіз бе? Ал енді міне от алып тұрған машинаның суреті көрініп тұр. Енді бұны қалай сөндіреміз? Үстіңгі кнопканы басамыз, сосын төртінші кнопканы басамыз. Үстіңгі кнопканы басамыз, сосын төртінші кнопканы басамыз. Сол кезде ол өшеді. Машина сөндіреді. Осылай жігіттер. Комментарий қалдырып, лайк басып кетіңдер. Ну, өзің қайсысына басасың, басасың.